Кастинг компаниясының қызметкерлері коронавируске қарсы екпала бастады. Екпе орталықтары кәсіпорын аумағында орналасқан. Кәсіпорын басшылары мұндай шешім жұмысшылар мен дәрігерлерге бірдей тиімді дейді. Біріншіден, уақыт үнемделсе, екіншіден, екпе алған азаматтар үнемі дәрігерлердің бақылауында болады. Елімізде қауіпті індет өршіп тұрған кезде кастинг компаниясы жұмысын тоқтатпады. Ел экономикасының түзелуіне үлесін қосып, карантин кезінде қолдау білдірді. Жалпы кастинг Тау-кен металлургиялық компаниясының бөлімшелері еліміздің 6 қаласында орналасқан. Онда 20 мың адам еңбек етеді. Осы қызметкерлердің қолайлылығы үшін егу пункттері өндіріс алаңдарында ашылды. Сравнительно короткий период вакцина была изобретена, и мы вот. Екпенің өте қысқа уақытта дайындалғаны жақсы болды. Енді қызметкерлеріміз ыңғайлы жағдайда әрі жедел түрде екпе салдырып алады. Компанияның барлық жұмысшысы вакцина алу үшін жұмысынан қалып әуре болмайды. Могли получить вакцину. Қызметкерлер Спутник B вакцинасын екі рет алады. Қазіргі бастапқы кезде әр егу пункттерінде күніне 30 шақты адам егілуде. Каждый прививаемый, естественно, дает согласие. Әр бір егілетін азамат өз келісімін береді. Егілер алдында тексеруден өтіп, қысым өлшенеді. Дене температурасына да мән береміз. Біз әрқайсының денсаулығына байланысты айтатын барлық шағымын толық тыңдаймыз. Компания жетекшілері жұмысшыларына үлгі көрсетіп, екпені ең алдымен өздері қабылдаған. Осыдан кейін бойын қорқыныш билеген кейбір қызметкерлер қауіпті індеттен қорғайтын екпе екенін түсіндік дейді. Бәрі де ерікті түрде екпе алу ауруды жеңудің жалғыз жолы деп санайды. Жан Болат, Саняз информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы.